Күтпей қалды жаның. Иә, мынаны қазір, егер сендер лайк баспасаңдар, мынаның жағын дәл қазір басына шападақ еткізіп бір арнаға тіркеліңдер, иә, басынан шападақ еткіземін қазір бар ғой, егер тіркелмесеңдер. Давай, 1, 2, тіркелдің ба, лайк бастың ба? 1, 2, 3. Аш, Ей, кім мынау? Тағы. Кім? Не? Жынсың ба? Талқыш болды ғой. Е, білесің ба, е, біздің... Жоқ, сен ұйықтап жатсың, жайбарақат. Біздің ауылда не істеген білесің ба, е? Кум вообще не істепті ауыл? Ауыл дейтін нормально, мықты, қара, әдемі, жүзің тұр, ұрып отырсың. Не? Қайдағы, е, жыныма тимеші, е, білесің ба, ауылдың бәрі зомби апокалипсис. Ой, ертек айтпайсың сен. Былай сен алдағың келіп тұр ғой, білемін ка, алмазам ұрғың келіп тұр да. Қой, давай, дай, дай, үйімнен шық, не қылып отырсың? Алмаз, е, жап есікті. Ой, білем ғой. Кән, кән, зомбилер, кән, ема. Е, шықпа, шықпа, адамдар өліп жатыр. Немене? Немене өліп жатыр адамдар? Қазір сен де өлесің, мен де өлем қазір дейтін. Yok қой, өсе өтірік, ана бәрі декорация ғой, ананың бәрі ойыншық қой, походу дейтін. Білем ғой мен ойыншық. Ема, зомби жүр, қаш, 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 қаш. Қаш, қаш, даяққа жүрші, даяққа жүрші, жүр, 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 жүр. Ема. Жап есікті. Я, ей, қуып жүр, қуып жүр, қуып жүр. Е, не мынау? Не мынау? Ей, ұрып жатыр анау. Жоқ, кірішке, кірішке, не жаққа. Кет, кет, кет. Не мынау? Не бөлме мынау вообще? Не бөлме мынау? Ой, жизнь, е. Не? Өтініш, мен саған алмаздай беремін, өтініш. Алмаз, сен маған алмаздың керек емес, құтқармаймын мен сені. Давай, мен шығамын далаға. Құтқармаймын. Солай құтқармаймын. Давай, онда бүйт, давай. Осы ауылды құтқарсын десең, сен маған давайте осы видео 5 лайк жинасаң, мен құтқарамын, давай, айт осында. Ауыл үшін айтам. Үшін Шазидің подписчиктері осы видеоға давайте 5 лайк, 5 лайк жинап кетейік. Өтініш, өте керемет болады. Және де комментарий жазып кетіңіз. Болды, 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 керек емес басқа. Дима, мынау не бөлме мынау, сен тупой, біз кеміз деп ойлап жүрсем, сен кәдімгі ақылды екенсің ғой, лабораторияң бар ма сенің мынау? Мені тупой деп жүрсің ба, е? Мен мынау. Білесің ба? Өз ағамды ойлап жүрген адаммын ғой енді. Общем, мына бұл жақ дейтін. Не мынау? Бұл дейтін ДНК сараптамасын жасайтын мен досымның жасаған дүниесі, общем. Оны ұрлап кеттің бе? Тупой, білемін ғой, сен ұрлықшысың ғой. Кән, не деп кән, не қалай құтқарамыз енді ауылды? Қалай құтқару керек оны? Қалай құтқарамыз дегенде саған айтайын, общем, осы мен осы мына дәу осындай керемет складты мен дейтін бұрыннан бері жасап дайындап қойған болсын деп, бәле болмасын деп ше. Общем, мына сондықтан аш, сондықтан аш ішінде құрылғылар бар, қару-жарақтар бар. Айбай! Сен мына жерде қалай алып жүрсің, мынаның бәрін ұрлағансың ғой сен дейтін, білемін ғой мен сен. Ұрлықшы ұрлауға болмайды ғой, білесің бе? Ема. Ұрлаған жоқпын деймін, шын айтамын. Ей, білесің ба, ей, жартысын қырып жатыр деймін, зомби сөйлесіп тұрған уақыт жоқ. Мақұл, мақұл, қазір. Қазір аржан алайын, қазір. Ей, бол, тез-тез. Күте тұр, күте тұр. Иә, иә, алдым, алдым, алдым. Күте тұр, достар, ұмытып тастайын, иә. И, ассалаумағалейкум, достар, қалдарың қалайсыздар? Бүгін біз дейтін, яғни өзің көріп отырған, яғни бүгін біз ауылды зомбилерден құтқаруымыз керек. Оны құтқару үшін бізге достар 5 лайк басып кетсеңдер енді мықты болатын еді. Короче, қазір достар, мына ашшы есікті, кім? Ой, ашшы есікті. Ашайын ба? Аш, давай, аш, аш. Кет, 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 кет. Мә саған. Давай, давай. Күте тұр, күте тұр. Қайда зомбилер? Күте тұр, достар, бірден күте тұр, бай күте тұр. Короче, достар, бірден айта кетейік, егер сендер менің ең жақсы көретін подписчигім араларынан түсіп келген кезде, бұл жерде, яғни, Азамат, Даниял, Альбина, Уалихан, Ерсұлтан, Айқын, Нұрәлі дейді, Гүлдана, Арнат, Нұрхан, осы арасынан түсіп келген кезде, күте тұрса енді олардың арасынан түсіп келген кезде, жаңағы комментарияға жазып кетіңдер, мен сенің арнаңа тіркелдім деп, арнаға тіркеліп, және де өздерінің аттарын жазып кетіңдер. И болды, достар, лайк басуды ұмытпаңдар. Короче, онда қазір біз не істейміз енді, қайда үлкен зомбилер? Тығылып баруымыз керек сияқты ғой, иә? Давай, да, кет, кет. Әйтпесе ол, міне, міне жақта біреу жүр. Ат. Кән, кән, кән. Ат. Дай, ат, ема. Тірілет, тірілет мынау, барма. Тірілет анау, тірілет, жындысың ба, е? Ой, ой, ой. Тірілет, қаш, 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 қаштық, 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 қаштық. Неше жүгір, жүгір, ей, жүгір. Жоқ. Жыным анау, өліп қалды ма, не істейді анау? Келдім, келдім. Ема. Сен дейтін не? Мылтықты қалай оқтайды мен түсінбеймін. Мынау мылтық дейтін бір түрлі мылтық қой, е, құрсын. Қазір басқа бірдеңе дайындаймын мен, е, күте тұр қазір. Мына тағы не мылтық бар екен ғой. Короче, на, маған, короче, алманы алдым, короче, алманы сен берген, короче. Қазір енді оларды ауылды құтқару үшін оларға қорықпай атака жасау керек сияқты. Сенде басқа киімдер жоқ па там қорғанатын зомбилерден? Бар сияқты, бар бар ғой сенде, походу, е. Берсей онда. Онда алмаздар алып алайын, ә, сен оған дейін. Берейін ба? Е, берсейші, давай, берсейші, құрсын. Ма саған киім. Е, ма ауыр. Басқа киетін керемет киімдер бар, ап ауыр. Е, мыналар ауыр ғой, мыналар. Е, ма. Достар, камера. Болды ма? Иә, иә, керемет. Қорықпа, сен бұдан. Болды, тоқта. Короче, маған баяғы қару кан, сен де бір қару алып алғансың ғой деймін, ә? Оқтарын берші маған. Берші оқтарын. Иә, бер, бер, давай. Оқтарын. Ма, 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 ма. Әккел, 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 істе, істе. Жүр, кеттік, ей, босай. Жүр, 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 кет, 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 кет. Абайлаш, абайлаш. Зомбилер қаптап кеткен ба, е? Ема. Қорқамын мен. Түр, түр. Мына жер айдалада тоже шықпай, е. Мә саған, мә саған. Жынды екен ғой. Ойбай, ойбай. Мына, е, мына қаруды берші, қару жоқ па сенде? Берші қаруды. Мә, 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 мә. О. Түр, түр. Мә, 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 мә. Ема, атпайды ғой, ема, прикинь. Тұр, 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 құтқару керек мына. Е, атпасайшы. Өлтір мынаны, өлтір. Не істеп жатыр мынау? Ишак тупой. Ема, не істеп жатыр, не істеп кетті мынау? Кәні, кәні. Ат, ат, ат бәрін. Қаш, қаш, қаша алмайды екенбіз ғой. Қаш, астыңа қарай қаш. Ема, мыналар. Достар, мынау жаман ғой мыналар, зомбилер дейтін. Ема. Күте тұр. Е, е, алып алдым, киіп алдым. Күте тұр, күте тұр. Е, бақ, кән, кән, киім, кән, жедел. Әкел, әкел, әкел. Ма, ма, ма. Ема, өліп қалуға азым деп қалдым. Соны айтамын, мә саған, мә, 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 мә. Мынау өлмейтін не біле, мынау өлмейтін. Соны айтамын. Армияға бару керек еді сол үшін. Қуасың сен. Ей, тұр ғой міне зомби, ат. Ат, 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 ат. Ат. Көлік, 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 артына қойып келе жатыр, ат, артына. Жоқ. Ема, қаш! Ема, толпа ғой. Қаш, қаштым, қаштым, ема. Көлікке бензин, бензин бар ма? Қойшы бір жерге. Айбай, артына қойып келе жатыр мына, жедел көмектес. Сенде көлік бар ма? Жедел. Бар, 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 бар. Қаша тұр, қаша тұр. Ема. Немене өлмейтін аларды? Қаша тұр, бар менде көлік. Ема, достар, мыналар вообще қиын ғой, немене? Ема, достар, мыналар вообще қиын мыналар. Зомбилармен қырылып жатыр ол. Жүр, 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 маған қарай келе бер. Маған қарай келе бер. Көлік! Ема, ұшырып жіберді мені, айбай. Қай жақта көлік? Көлік. Көлік, көлік, кән, кән, кәні. Мына жақта, мына жақта, мына жақта. Артқа келсей. Міне, міне. Кән, кән, кән. Жүр, жүр, жүр. Кеш, қаш, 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 атам мен, давай, давай. Айдай бер, айдай бер. Ат, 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 ат. Да, қаш жүр, айналып жүр, айналып жүр, да? Атам мен, давай, давай. Давай. Күтір, күтір, қазір. Құтқардым. Ема, Айдау білем әйтеуір. Тұрс, тұрс, сен бірден Ой, қаш, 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 артқа жүр, артқа жүр, артқа бер, артқа жүр. Е, мынау секіріп жатыр мыналар. Соны айтам. Ата бер, ата бер. Бол, тоқта, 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 бол, тоқта, тоқта, тоқта деймін, тоқта, тоқта. Все, все, все. Бол, жүр, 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 жедел, жүр. Мына жынды екен ғой жедел дейтін. Тупой. Давай, давай, давай. Ема. Ема, достар, мыналар вообще өлмейді, не бәле мыналар? Машинамызды сондырып тастады ма, е, не қылды мынау? Я да қуасың ба сен? Е, басым айналып кетті просто. Ема, достар, мыналар комментер қалай құтқаруға болады мыналар? Қараңдаршы, секіреді мыналар. Ема, артқа қуып келе жатыр, көмектес. Не мыналар? Баратын, баратын, ата жатырмын. Ема. Шетелдерді қумайды ғой анау. Шетелдердің бәрін өлтіріп тастаған. Атып жатырмын, атып жатырмын. Хорош. Давай, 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 кіттай ғана қалды. Ема. Мынау не істеп жүр? Полицейлер мені өлтіріп жүр, өлтіргісі келіп жүр мыналар. Жынды ма бір бөлек мыналар? Ема. Давай, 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 давай. Кіттай ғана қалды. Шыда, Шейти, шыда. Ема, немене мен қару қалған жоқ почти менде. Ема, бітіп қалды менде почти. Ема, азғантай ғана қалды қандай. Өлтіріп жатырмын. Ема, бітіп қалды ғой менде. Ема, не істеймін енді мен? Қайдасың, Шайзи? Житель, маған бірдеңе берсейші, аналар өлмейді ғой. Атпайды менің. Берем. Бер, давай, берсей тезірек. Берсейші, артың келе жатыр, бер, жындымай. Мама. Қаны, айбай, берсей, болсайшы. Айбай, нар өлтіреді қазір мен. Әккел. Ема. Болды ғой. Йо. Болды ма? Походу болды деп ойлаймын енді. Жүр. Жоқ, ішінде біреулер жүр мынаның. Менің үйімде біреулер жүр. Өлтірек, жүр, өлтір. Не жүр мынаның біреулер? Мама. Все, өлді. Қайдасың, бай? Ой, там. Атпасайшы. Ема, болды, ауылды құтқардық. Ема, не істейміз енді? Уф, ема, әрең құтқардық. Қона не деген? Қаман қараса, Шейзинің қараса адамдарды асып. Ема. Енді бұдан кейін жасап жүр, естің бе? Өліп қалсаң не болатынын білесің бе? Әр дүниеге барған кезде сұрай аласың ғой, шынды. Ема. Болды. Азғындай қалды ғой сен өліп қалуыңа. Мақұл онда, құрсын. Ол шаршап кеттім. Ема, мен шаршап кеттім. Көп рахмет. Иә. Давай. Ай, рахмет. Онда мақұл, давай, құрсын, давай. Құтқарып қалдың. Иә, давай. Давай. Атпай, жындысың ба, құр жынды. Короче, достар, қараңдаршы, достар, қараңдар, маған, короче, дейтін. Өзің бүгінгі видео сендер қызық болды деген ойдамын, достар, білмеймін, қызық болды ма, қызық болмады ма, ол жерде комментарий жазып кетіңдер. И, достар, білмеймін, мына жақта зомбилер өте көп, мына ата беретін несің, житель жынды ма, е? Ата береді өзіміз, қуаман бір бөле. Короче, достар, келесі видео қандай болып шыққан, в общем, келесі видеоға идея, комментарий жазып кетіңдер, достар. Менде уже идея көп қалған жоқ, сондықтан да не дейміз, ендеше видеомызды аяқтаймыз, достар. Бүгінгі видео, иә, білем, шіле қызықты болмаған шығар деп ойдамын, не дегенмен де осымен видеомызды аяқтаймыз. Сендермен болған Шейд, онша достар, сау болыңыздар.